Қауын асқабақ тұқымдасына жататын бір жылдық өсімдік. Қауын жабайы түрде оңтүстік батыс Азия мен Африкада өседі. Бұдан 2000 жыл бұрын қауынды кіші және Орта Азия жерінде мәдени дақыл ретінде өсіре бастаған. Қауынның құрамында қант, А, В, С дәрумендері, аскорбин қышқылы, темір минералды тұздары, калий, натрий және фруктоза, сахароза, глюкоза, көміртіктері өте мол. Қауын жаздың аптап ыстық күндері шөлді басады. Сіздермен бірге денсаулық зор байлық арнасы. Пайдалы ақпаратты көрмес бұрын арнаға тіркеліп, қолдау білдіріп, лайк басып, қоңыраушаны баса кетіңіз. Сіздің осындай оп-оңай ғана болмашы әрекетіңіз бізді шабыттандырады. Олай болса, әрі қарай видеомызды жалғастырайық. Қауын калориясы төмен жеміс түрі. Оны 100 граммында небәрі 33 калория ғана болады. Сондықтан оны артық салмақтан арылғысы келетіндерге жеуге кеңес береміз. Сонымен қатар ішіңізді жүргізуге де әсер береді. Егер ішекті зиянды заттардан тазалағыңыз келсе, қауын жеңіз, бауыр және қуық жолдарына да өте пайдалы екенін естен шығармаңыз. Бүйректен тас пен құмды шығаруға да әсері мол. Қандағы гемоглобин мөлшерін көбейтеді. Ағзаңыздағы әртүрлі аурулардан құтқарып, иммундық жүйеңізді қатайтатын болады. Жүрек қан тамыр ауруларын алдын алатынын да ескере жүріңіз. Жүйке жүйесін тыныштандырады, көңіл күйіңізді көтеріп, ұйқысыздықтан арылтады, шаршау және аурусыздықты басады, денедегі тіндердің зақымдалуына қарсы ферменттер түзеді. Қауынды мына өнімдермен бірге қабылдауға мүлде болмайды. Сүт өнімдерімен бірге, сонымен қатар алкогольді ішімдіктермен бірге қолданғанда ас қорыту жүйесінің бұзылуын тудырады. Бала емізіп жүрген аналар болатын болса, бұл қауынды тұтынуға болмайды. Ол баланың ас қорыту жүйесіне кері әсерін беруі мүмкін. Қант диабетімен ауыратындар үшін тұтынуға кеңес бермейміз. Өйткені қауында қант мөлшері өте көп екенін естен шығармағаныңыз жөн. Асқазан ішек жолдарының жұқпалы аурулары кезінде гастрит, асқазан және ұлтабар ойық жарасы ауруымен ауыратындар үшін қауын табиғаттың тамаша сыйы деп біліңіз. Дұрыс тұтына білсе, адамға денсаулық пен сұлулық және көтеріңкі көңіл күй сыйлайтын болады. Қауынның мынандай бір қасиеттері бар екен. Мына жазбаға назар салыңыз. Баяғы бір кездерде малының санын өзге түгілі өзі білмейтін бір бай қызыл құмның ішін кең жайлап тіршілік кешіпті. Бірақ шартарапқа аты кетіп, дүние малын асып тасып жатқан байдың бір ғана жалғыз ұлы бар екен. Жалғыз ұлы бар елдің шығар шықпас жаны бар демекші. Әлгі кісі перзентінің бетіне жел боп тимей баласын өсіріпті. Байдың ұлы да ақылды, парасатты жігіт болып өсіп келе жатыпты. Тек қана бір ғана міні болыпты. Жеміс жидекті аса ұнатпайды екен. Сол жігіт бір күндері ішім тесіп ауырып, жиі мазалайтын бір ауруға шалдығыпты. Уақыт өткен сайын бұл белгісіз ауру күшейе түсіп, әкесін әртүрлі емшілерді шақыртып емдетсе де, ешбірінен қайран болмапты. Ал ауруы сейіле қалса, сол әлгі жігіт қауын жегім келеді дей береді екен. Алайда жігіттің әкесі ауру жанына батқан баласына сандырақтап жатқан шығар. Әйтпесе жеміс жидектен татып алмайтын балам, оны неге іздесін деп баласының сөзіне құлақ аспайды. Келіп кетіп жатқан қаптаған емшілердің ішінде біреу ғана бұл жағдайға мән беріп, кейде науқастың жегісі келген дертіне дауа болатынын бар депті. Содан соң барын ғана әлгі бай қырда тұрған елге ат шаптырып, қын әкелуге кісі жіберіпті. Алайда жіберген кісі қауынды жегіземін дегенше байғыз жігіт о дүниелік болып кетіпті. Баласынан айрылса да оны ажалынан не себеп болғанын білгісі келген әке, жай таппаған бейбақ әке емшілерге ұлының ішін жарып қарауға рұқсат беріпті. Сонда емшілер баланың бүйрегінен тесіп шығып тұрған пішіні сопақша ұзындау тасы тауып алыпты. Байға көрсетеді.
Баласын жерлеген соң әлгі бай баланың ұлының ішінен табылған әлгі тас жанынан тастамай пышағына сап қылып алыпты. Арада біраз жыл өткен соң сол кісі есігінің алдында сол пышақпен қауын жеп отырған. Аяқ астынан босанып кеткен атының даусын естіп пышағын қауынына сала жүгіріп кетіпті. Атын байлап болып қауынын қайта жеуге келсе, пышағының темірі бар да сабы жоқ. Не болды екен деп түсінбей отырған әлгі кісі кесілген қауынның бетінде сарғылт сұйықтық пайда болғанын байқайды. Сонда ғана пышағына сап қылып байлап алған әлгі тастың қауынға түсіп еріп кеткенін сезген әке даланы баса көтеріп, өкіріп жылаған екен. Өйтпегенде ше, егер ұлына дер кезінде қауынды тауып жегізгенде, оның шарыны бүйректегі тасты ерітіп, баласын аман алып қалар еді. Ем болсын. Видеоны жақындарыңызға, достарыңызбен бөлісіңіздер. Келесі видеода кездескенше сау, саламатта болыңыздар. Бұл видео арқылы сіз өзіңізге қауынның қаншалықты адам денсаулығына пайдалы екенін ұқтыра алдық деген ойдамыз. Сіздермен бірге болған денсаулық